Талдықорғандағы коттеджді қалашықта салынған баспаналар сапасыз болып шықты. Төбесінен су ағып, іргесінен жел үрлейтін үйлердің жайын бұған дейінде көтерген едік. Тұрғындар базынасын айтқан. Енді бұл мәселемен құзырлы органдар айналыспақ. Өңірдегі тілшіміз Қуаныш Қанатұлы толықтырсын. Мына жерден су ағып, бүкіл жер осы стенадан су болады, полдың бәрі су, әрі лампочканың түбінен су ағады деші. Күмісалқа егері Дина Қайыржанова бұл баспанаға осыдан 3 жыл бұрын әрең қол жеткізген. Содан бері жауын шашынды күндері төбеден аққан сумен арпалысып келеді. Мұнан бөлек қабырғаға жапсырылған тақтайшалар да сыртындағы сылағы да шетінен құлап жатыр. Жаңбыр сорғалақтап жауған кезде балалар мен қасыма келіп жатады ана жаққа, қасымызға. Ал мына жерден сорғалақтап аққанда уже тоқтата алмайсың. Мынау былтыр ағартылған, енді биыл түкті де жасаған жоқ, біз ағартқан да жоқ. Мұны ағартсаң да қайтадан ағады бәрібір. Қалашықтағы баспаналарының басым бөлігінде осындай жағдай. Жалпы бұл ықшам ауданда 370 үй беріліп қойған. Коттеджді қалашықтағы барлық үйлер 2020 жылы тапсырылуы тиіс болған. Алайда біраздың құрылысы әлі аяқталмаған. Салып жатқан баспананың да сапасы төмен дейді әкімдіктегілер. Қазір жұмыстардың бәрі тоқтатылған, себебі мердігерлерге қатысты іс қозғалып жатыр. Жергілікті биліктің мәліметінше, құрылыс сапасына қатысты тексеру тамыз айында басталған. Ал қазан айынан бері облыстық прокуратура мемлекет қаржысын жымқыру дерегі бойынша тергеу жүргізуде. Қазіргі 2-3-4 үйге қатысты келісімшартты біз бұздық және мердігерді сотқа берді. Бұл ПМК Касим компаниясы, бұл мен қазіргі таңда сот арқылы жұмыстар жүргізіп жатыр. Бұл үйлер жекешелендіру құқығынсыз жалға беріліп отырғандықтан тұрғындар баспанаға өз еркімен күрделі жөндеу жүргізе алмайды. Прокуратурадан бөлек сыбайлас жемқорлық пен күрес агенттігінің департаменті де мәселені майшаммен қарамақ. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Жетісу облысы.